Әлеуметтік дүкендерде ұнның бағасы тұрақты. Қазіргі таңда бірінші сұрыпты ұн келісіне 165 теңгеден жіберіліп жатыр. Бұл базардағы бағадан әлдеқайда төмен дейді жауаптылар. Сонымен қатар шекердің де келісі арзан бағада сатылып жатыр екен. Қай базарға барсаң да шарықтаған баға шап береді. Соңғы аптада ұн бағасы көтеріліп деп қарашада маза кеткен еді. Алайда әлеуметтік дүкендердегі жағдай басқаша. Бір келі ұн базар сөрелерінде 250-280 теңгеден саудаланса, әлеуметтік дүкендерде бірінші сұрыпты ұн 165 теңгеден жіберіліп жатыр. Нарық әртүрлі, мысалы, ұнның әртүрлі өндірушісі бар. Ол мысалы солтүстіктің бидайынан шығаратын бар, осы жергілікті бидайдан шығаратын бар. Варьируется, мысалы, 140 теңгеден бастап 160-170 теңгеге дейін, мысалы да, килограммына. Әртүрлі, оның одан кейін упаковкасына да байланысты. Мысалы, 2 килограммын әрине ол сәл упаковкасына байланысты қымбат жүруі мүмкін. Ал енді 25-50 кг ол басқаша жүреді. Тоже сондай, мысалы, қантта да бізде 4-5 дистрибьютор бар негізгі. Барлық қазіргі мынау осы жағдайды пайдаланып, мысалы, кейбір мысалы сатушылар болуы мүмкін, мысалы жағдайды ушықтырып, мысалы халықты әдейі мысалы көтеріп, мынау негізсіз қымбаттатуын алып кету. Сол үшін барлығына вот осы эфирді пайдаланып айтатыным, бізде ол тауарлар жеткілікті. Яғни бізге жеткізетін негізгі мысалы қант бойынша да біздегі дистрибьюторлар бар. Барлығының қоймасында қант та жеткілікті, ұн тем более бізде производитель бар. Одан кейін солтүстік өңірлерден алып келетін өзіміздің жеткізушілер бар. Барлығында ол тауарлар жеткілікті. Ешқандай ажиотаж, бұндай нәрсе болудың жасаудың қажеті жоқ. Қолдан жасаудың қажеті жоқ. Оның қымбаттауына Ресейдің демпингтік саясат ұстанып, экспортқа шектеу қоюы себеп болған. Сонымен қатар солтүстік өңірлердегі ауа райының қолайсыздығы да бидай өнімін орып алуға кедергісін келтіріп тұр. Десе де шаһарда әлеуметтік маңыздағы азық-түлік түріне жататын ұн мен бөлке нанның бағасы өзгеріссіз қалыпты. Себебі жергілікті билік тұрақтандыру қоры арқылы 19 тауар түрінің бағасын сақтап тұрмыз дейді. Жылдың басында Ресей тарапынан демпинг бағаның демпингі қатты болуына, демпингі болуына байланысты нарық бағалар төмендеген болатын. Енді қазір енді сол жылдың басындағы бағаға қазір қайтадан қалпына келді. Енді бұл жердегі әрине бұл осындай жағдайларда жалпы бізде тұрақтандыру қоры қарастырылады. Жалпы бізде кешенді жұмыстар жүргізеді. Ол біріншіден тұрақтандыру қоры арқылы әлеуметтік дүкендер, бізде жалпы 200-ге жуық әлеуметтік дүкендер бар. Соларда бізде белгіленген бағада біз 90 сайын бағасын бекітіп, сол белгіленген бағада нарыққа тәуелсіз біз бағада сатамыз. Ол тұрақтандыру қоры арқылы. Екінші, біздегі делдалдық схемаларды шектеу деген комиссиямыз бар арнайы. Ол жерде территориалдық органдардың өкілдері бар, департаменттердің өкілдері бар. Солармен бірге осындай жағдайды мысалы кейбір мысалы сатушылар болуы мүмкін, басқа да жеткізушілер болуы мүмкін, осындай жағдайды пайдаланып негізсіз қымбаттатуы мүмкін. Осындай жағдайларды біз қазір анықтап жатырмыз комиссияменен. Ондай жағдайлар орын алған кезде біз мынау әлеуметтік бұның бәрі әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарына жатады ғой. Сондықтан ол жердегі шекті сауда үстемесі, яғни надбавка дейміз ғой, 15%-дан аспа керек. Содан асырып жарған жағдайда мысалы негізсіз ондайлардың барлығыне әкімшілік шара қолданады. Сол біздегі мынау комиссиямыз осы шараларды қазір қолданатын боламыз. Қолданып жатырмыз қазір. Шымкенттегі 28 наубайхана иесі жергілікті билікпен келісімшарт жасасқан. Олар тәулігіне 140 мың бөлке нан пісіріп, шаһар халқының сұранысын өтеп отыр. Сондықтан жауаптылар базардағы ұнның қымбаттауы тұрғындарға қатты әсер ете қоймайды дейді. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының тізбесіне енетін ұн, құмшекер тауарларының қорына және бағасына зерделеу жұмысы үнемі жүргізіліп келеді. Қалалық ауыл шаруашылығы және ветеринария басқармасының өкілдері бұқаралық ақпарат құралдарының басын қосып, шаһардағы қоймаларды аралады. Алдымен тұрар серіктестігіне барып, ұн қоры бойынша мониторинг жүргізіп, қоймада 2000 тонна ұн бар екеніне көз жеткізді. Сондай-ақ серіктестіктің 30-ға жуық наубайханасы бар. Мынау әлеуметтік ұн бойынша бізден 90 теңгеден өкімет бөлінген бидайды алып, киласын 145 теңгеден ұңғып шығарып сатамыз.
пекарниларымыз бар, өзіміз наубайханалар. Бір 30-ға жуық наубайханаларымыз бар. Соларға жіберіп отырамыз. Бидайдың өзі келіп жатыр. Ешқандай мынандай не жоқ. Дерменіміз жүріп тұр. Ешқандай мына оннан жалып мынандай не болып жатқан жоқ. Жалпы сол мындай халыққа арзанымды таратып беріп істеп жатырмыз. Мына қымбаттау туралы бізде пока ондай мынандай ешқандай не болып жатқан жоқ халықты. Ол оң көтеріліп деген десіп жатырмыз, бірақ бірден бит-бит көтеріліп не болып жатқан жоқ. Сол көбінше әлеуметтік онды келіп шығартырып, соны тиісті орындарға жібердіп жатырмыз. Қазір бір 750 тоннадай ұнымыз бар қазір. Бір қаппен заңа бір 15 мың қаптай қорымыз бар жиналып. Қазір өздеріңіз көріп тұрғандай жиналып тұр ұнымыз. Керегінше келіп алып беріп жатқандар бар. Басқа айта кететін, ешқандай мына келіп вагоннан мынандай ешқандай не болып жатқан жоқ, проблема жоқ бізде. Келет, шығарып береміз өнімді. Сөйтіп жаңа тиісті орындарға, сұрағандарға беріп жатырмыз. Сонымен қатар қант нарығында жеткізуші қызметімен айналысатын жеке кәсіпкер Колесниковтың қоймасында 2300 тонна қант қоры бар. Ал азық-түлік тауарларын көтерме бағада сататын Мейер Трейд Дистрибьюшн компания дистрибьюторлық жүйесінде 1500 тонна ұн және 1000 тонна қант қоры бар екен. Общая вместительность порядка 20 тысяч квадратных метров. Қазіргі таңда компанияның қоймасы 20 мың шаршы метрді құрайды. Біз әлеуметтік азық түрлерін жеткізумен айналысамыз. Қазір бағаны көтерген негіз жоқ. Көріп тұрғандарыңыздай барлық тауар алдын ала сатып алынған. Біз бағаны көтермейміз. Азық түлік тауарын келісілген бағада жеткізіп жатырмыз. Онымен қан тапшылығы бізде жоқ. Солтүстік өңірдегі жағдайды көріп отырмыз. 20-30 күндей жауын жауды. Нөсер егін оруға кедергісін келтіріп жатыр. Нәтижесінде бидай бағасының 80 теңгеден 120 теңге аралығында көтерілгенін білеміз. Дегенмен қаладағы барлық әлеуметтік дүкендерге ұн мен қан жіберуге қауқарлымыз. Оған қорымыз да жеткілікті. Жауаптылар қалада ұн мен қан тапшылығы жоқ екенін баса айтты. Жеңілдетілген бағада сатылатын ұн қоры 3000 тонна болса, 2500 тонна қант бар. Одан бөлек дистрибьюторлар мен тауар өндірушілерде 15 мың тонна ұн, 8 мың тонна қант қоры бар. Айта кетейік, әлеуметтік маңызға ие тауар бағасы үнемі қала әкімдігінің бақылауында.